Ал Өскеменде бүгін 4600 бүлдіршін мектеп табалдырығын алғаш рет аттады. Облыс орталығында қазір олардың заман талабына сай білім алу үшін бар жағдай жасалған. Білім беру мекемелерінің саны болса жыл санап артып келеді. Мәселен, бүгінгі білім күніне орай қалада 1000 орындық мектеп ашылды. 19-шы шағын аудандағы ата-аналар үшін бүгін қуанышты күн болды. Білім күні мерекесінде жаңа мектеп ашылды. Енді бұндағы тұрғындар балаларын бұрынғыдай қала орталығына тасып әуреленбейді. Үйіміз мына тура іргесінде тұр. Қазір қорықпаймыз, баламызды жолдан өтеді ау деп, апарамыз ау деп, естен шығарамыз да, міне қандай жақсы, жанымызда мектебіміз. Жаңа білім ордасының құны 2,5 миллиард теңгеден асады. Мекеме барлық заман талабынан шығады. Осы маңда 3 жыл бұрын ашылған 46-шы орта мектептегі оқушылар саны межеден 2 есе асып кеткен еді. Енді сол жақтан 600 бала мен 33 мұғалім осы жаңа мектепке ауысып келді. Балалар қазір сабақ кестесі бойынша бір ауысымға сыйғызылып отыр. Оқушылар 1000 бала, жаңа айтып отырмын, бүгінгі күні бірінші сыныптан 8 сынып оқушылар бізге мектепке келіп отыр. Мектеп қосымша білім беру орталығы деп аталғандықтан атына сай онда көптеген секциялар мен үйірмелер жұмыс істейді. Сондықтан сабақтан кейінгі уақыттарын балалар тиімді өткізе алады. Енді тек қана бізге сапалы білім керек. Неге десеңіз, қазір біз халықаралық деңгейге жеткізуіміз керек. Біздің халқымыз заман не бәсеке болады, тек қана бір жолмын. Оның жолы аты білім. Облыста бұлтырғыдағы жұмыс бір жүйеге қойылған. Назарбаев зияткерлік мектебі мен Нұр ордасында білім мекемелері бәсекеге қабілетті ұрпақ тәрбиелеудің ерекше үлгісін көрсетіп келеді. Айта кету керек, қазан айында тағы бір жаңа мектеп қолданысқа беріледі. Осылайша жалпы биыл қала мектептерінде 3000-ға жуық орын ашылады. Эльмира Ахметова, Дмитрий Пыхтин, Өскемен, хабар 4.